Рухани жаңғыру ұлттық құндылықтарды насихаттау. Осындай атаумен Астана қаласындағы нөмірі 58-ші өркен балабақшасында қалалық тәжірибелік семинар өтті. Мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының меңгерушілері қатысқан шарада Наурыз мерекесінің мән маңызы айшықталды. Балабақша бүлдіршіндері ұлыстың ұлы күні жайлы өлең оқып, ән шырқады. 14-ші Наурыз көрісу мерекесіне орай көрініс қойып, әдет-ғұрыптың озық үлгілерін паш етті. Айтыс, ұлттық ойындар мен қолөнер көрмесі, ұлттық тағамдар да көпшілікке көзайым етілді. Балабақшадағы ең бірінші міндетіміз балаларға адамгершілік рухани тәрбие беру, ұлттық тәрбие. Сондықтан балабақшада бүгін Наурыз мейрамына қарсы балалар үлкен өнерлерін көрсетіп жатыр. Көптеген қазақ ұлтымыздың дәстүрлерін көрсетіп жатырмыз.